Мексикада танымал журналист Сальвадор Адаменің мәйті табылды. Оның өртеніп кеткен денесін мамандар Тьерра Кальента қаласын тауыпты. Мұнда есірткі саудасымен алысатын қылмыстық топтардың белсенді әрекет ететіні белгілі. Қылмыскерлер Сальвадор Адамені осыдан бір ай бұрын ұрлап әкеткен еді. Айта кетейік, Мексикада соңғы кезде журналистерге қарсы қасандықтар жиілеп кетті. Мамандар мамыр айында Герера штатында 100-ге жуық адам жеті тілшіден тұратын топқа шабуыл жасап тонап кеткен, ал Синалауа штатында есірткі қылмысына қатысты мәселе көтеріп жүрген танымал журналист Хавьер Вальдесті атып тастаған. Жалпы 2000 жылдан бері Мексикада 115 журналист мерт болып, 20-сы жоғалып кеткен. Аталмыш ел зорлықпен кісі өлтіру деректері бойынша Сириядан кейін әлемде екінші орында тұр. Былтыр соғыс өрті өршіген Сирияда зорлық зомбылықтан 60 мың адам көз жұмса, Мексикада 23 мың кісі өлтіру дерегі тіркелген.